Теміржол қауіпті аймақ бұл Ақтөбеде төрт адамды пойызға қағып кеткен үш адам тіл тартпастан көз жұмды. Өңірімізде ауыл шаруашылығы саласына бөлінетін қаржы жылдан жылға өсіп отыр. Нәтиже бар ма? Сала мамандары бүгін есеп берді. Заңсыз жарнамаға жол жоқ. Қаланың бас сәулетшісі шаһарда қаптаған жарнама иелерінің заң талаптарын сақтамай отырғандығын жеткізді. Армысыздар, эфирде тәуліктің қортынды жаңалықтары, студияда Жанар Чапаева. Ақтөбелік көлік жүргізушілер көгілдір отыннан тарығып отыр. Санаулы күнге ғана жететін қоры бар жалғыз жанармай бекетінде тұрғындар сағаттап кезекке тұруға мәжбүр. Оның өзінде тек қолында талоны барларға құйып береді. Жергілікті билік мұқтаждықтың орнын 1 тамыз күні толтырмақшы. Тағы да газ жыры. Жыл сайын жаздың ортасында сұйытылған газ тапшылығы дәстүрге айналғандай. Газды ұзын сонар кезексіз алғын келсе, қолыңда талоның болуы керек. Ал талонның болмаса, көше кезіп тапсаң, ұзын сонар кезекте тұруың керек. Оның өзін жарты күн деп күтеміз, дейді көлік жүргізушілері. Мына бізде газдың мәселесі, проблемасы очень страшный газ. Ана жерге барсаң газ жоқ, талон әкелдейді. Талон сататын жер жоқ, просто газ сататындар бар, запаста тұр, олар не хочет продавать. Көтереміз, көтереміз деп. Халық көтерілу керек па, не қылу керек? Не істейміз? Водильдердің бәрін шығарайын ба, көшеге жол жапсын ба? Все, осы газ шешіп беріңіздер бізге. Барлық жолда сондай заправкада. Берет, талонға берет, газ болып тұрады. Сондай, в общем, қалай енді ала алмайсың ғой газды. Жай жүрді енді талонды ала алмайды ғой, е? Солай ғой. Иә, иә. Сіздер кезекте болып тұрсыз. Иә, иә. Очередьте тұрамыз. Қанша уақыт? 1,5 сағат, 2 сағат очередь күтеміз. 60-70 машина тұрады алдыңда. Сосын жаңағыдай бармақ басты, көз қысты газге. Танысына береді, тамырына береді, сондай сапырақ білер. Газ деген қазір жоқ, қай жерге берсең де очередь, газ жоқ. Очередь. Очередьке тұрасың, 1 сағат, сағат жарым, 2 сағат та шақ қаласың, кейде ода да бітіп қалады. Сол газдың жағдайы. Сіз басқа қалаға қатынайсыз, е? Мен әлде өзіңіз жеке көлігіңіз бар? Мен жеке көлігім бар өзім, арасында болады ана мынау. Сосын мен машинаның бәрін газға қондырды, енді газ жоқ. Бензинің қымбат. Мен білмеймін қалай екен бұл. Өзімізден шығатын мұнай, өзімізден шығатын газ жоқ. Қайда кетіп жатқанын білмейміз өздері. Ал жауаптылар болса, сұйытылған газдың уәде етілген 700 тоннасы жеткізіліп жатыр деп ақталуда. Бірақ бөлшектеп қана әзірше 180 тоннадан астам автогаз жеткізіліп, ірі жанар жағармай бекеттеріне жөнелтілді. 1 тамызда кезекті партиясы келуі тиіс. Бүгінгі күні Ақтөбе облысына қосымша бөлінген 700 тонна газ келуде. Оның ішінде Ақтөбемұнайгаз зауытынан 180 тонна газы қазіргіден де келді. Сонымен қатар АМПЗ зауытынан қосымша көлем келу барысында. Бұл бізді ай басталғанға дейін қаланың және облыс заправкілерінде газбен қамтамасыз етуге қандай да бір көмек болады. Сонымен қатар 1 тамыздан бастап жергілікті зауыттардан жоспарға сәйкес 1 тамыздан бастап газ көлемі кеп болады. Ауыл тұрғындары да көгілдір отыннан тарығып отыр. Санаулы күнге ғана жететін қоры бар жалғыз жанармай бекетінде олар сағаттап кезекке тұруға мәжбүр. Оның өзінде тек қолында талоны барларға құйып береді. Кезекке тұрмай таныс арқылы темір тұлпарына газ құйғызып алатындар да бар көрінеді. Мұндай мұқтаждық жылда қайталанады. Көгілдір отын өндіруден еліміз бойынша бай аймақтың бұлай тарығып қалғанына тұрғындар таң. Қарлығаш Шаумитова, Влад Рагушов, тәулік. Ақтөбе темір жолында құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы өтуде. Мақсаты темір жол маңындағы жазатайым оқиғалардың алдын алу, балалар мен жолаушыларға қауіпсіз жол ережелерін ескерту. Жыл басынан бері 31 құқық бұзушылық анықталған, оның ішінде белгіленбеген жерде сауда жасау, қоғамдық орында тиісу, алкогольдік ішімдік ішу деректері бар. Әріптесім Қарлығаш Жаумитова жалғастырады. Теміржол бекетінде көбіне ұрлау фактісі орын алады. Ұялы телефонын жоғалтып шағымданатын жолаушылар көп, дейді тәртіп сақшылары. Сондықтан олар қала тұрғындары мен қонақтарына жиі түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырады. Іс-шараның жалпы мақсаты
теміржол бойында қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, жаңа бүлдіршіндердің, жасөспірімдердің қауіпсіздігіне аса көңіл бөлу және ескерту болып табылады. Сол себепті әкімшілік, яғни желілік полиция бөлімі, әкімшілік полиция бөлімшесі қызметкерлерімен аталған үш күнде біршама ескерту алдын алу жұмыстары атқарылуда. Сонымен қатар жолаушылар пойыздарында, теміржол вокзалдарында жолаушыларға, тұрғындарға, яғни теміржолға жақын орналасқан буклеттер таратылу арқылы және видео роликтер көрсетілу арқылы теміржол аса қауіпті аймақ тақырыбында түсіндірме жұмыстар жүргізілуде. Желілік полиция жыл басынан бері 31 жедел тежегішті басу дерегін, теміржолда мал жаюдың 20 белгіленбеген жерден өтудің 11 фактісін тіркеген. 31 құқық бұзушылық анықталса, 29-ы әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Қызмет көрсету аумағында жыл басынан бері 4 пойыз астына түсу, яғни адамдардың оқыс оқиғасы орын алды. Оның біреуі кәмелетке жасқа толмаған жасөспірім болып табылды, яғни қызмет ету аумақтағы Ақтөбе Жіңішке станциясы аралығында. Ол жасөспірім оқиға орнында, яғни ауруханаға орналасылып, бір апта көлемінде ауруханада жатып, артынан ауруханада көз жұмды. Сонымен қатар тұрғындарға, жолаушыларға ескертіп кететініміз, теміржол аса қауіпті аймақ болғандықтан теміржол бойында заңдылықты сақтап, белгіленген жерлермен өтіп, талабын сақтап, және жасөспірімдердің қауіпсіздігіне аса көңіл бөліп, теміржол бойында қауіпсіздіктерді қамтамасыз етуге шақырамыз. Желілік полицейлер шойын жолды белгіленген арнайы жерден ғана өту керектігін ескертеді. Құлаққап тақпаңыз, өйткені келе жатқан пойыздың дыбысын естімей қалуыңыз мүмкін. Балаларды теміржол маңына шулатпаңыз. Жыл басынан Ақтөбеде 4 адамды пойыз басып кеткен, оның үшеуі қаза тапты, біреуі мүгедек болып қалды. Мәселен, осыдан бір ай бұрын Жіңішке станциясы маңында 17 жастағы қыз баланы пойыз қаққан жасөспірім рұқсат етілмеген жерден өтпек болыпты. Алған жарақатынан қыз бала тіл тартпастан көз жұмған. Қарлаш Шаумитова, Влад Рагушов, Тәулік. Ақтөбеде кәсіпкерлер құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес отырысы өтті. Жиын барысында қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің қызметкерлеріне қатысты іс қаралды. Аталмыш ведомство жеке кәсіпкердің шаруасына тосқауыл жасаған. Атап айтсақ, жеке балабақшаның айналасын абаттандыруға рұқсат беріп, кейін бұл шешімнің күшін жойған. Салдарынан 3 миллион теңгеге шығынға ұшыраған серіктестік Атамекен кәсіпкерлер палатасынан көмек сұрап отыр. Қарлығаш Әумитованың бейнематериалында толығырақ. Ақтөбелік кәсіпкер Сәңкібай Батыр даңғылы бойынан балабақша салады. Мектепке дейінгі ұйымның құрылысы, коммуникациясы мен кадрлар жинау үшін біраз тер төгет. Алайда аңсап жылдар бойы жүгірген кәсібін дөңгелете алмай отыр. Себебі білім беру ордасына автокөлікпен кіріп шығуға рұқсат жоқ. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының бұл шешімін негізсіз деген кәсіпкер Атамекен кәсіпкерлер палатасынан көмек сұрап келген. Өйткені ресми орган бұған дейін құжаттарына мөр басып рұқсатта берген. Кәсіпкер болса, аяғасынан райынан қайтып қалған мекеменің бұл әрекетін түсінбейді ал. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басында берген қорытындысы, немесе жаңағы полиция бөлімі не себептен осындай шаралар қолданып жатыр деген. Балабақшаның құрылысы аяқталып тұр, тек сол жолға тұрды. Иә, жаңадан салған балабақша, яғни жұмыс, өздеріңіз білесіздер, ол балабақша толықтай жұмыс жасау үшін, яғни адамдарға кіріп шығу үшін, одан бөлек адамдарды машинамен кіріп, автокөлікпен жүру қасынан болмау үшін, яғни одан бөлек жолаушыларға кедергі жасамау үшін кіріп шығу, яғни жолын қарастыру мақсатында рұқсат құжаттарын алған. Қазіргі таңда ол рұқсат құжаттарын алып тастап, яғни әкімшілік жаза қолдану арқылы жұмыстарын тоқтатылып жатыр. Қазіргі таңда толыққанды жаңадан салған, жаңа өзіңіз айттыңыз, балабақша жұмыс жасамай тұр. Ал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің айтар өз уәжі бар. Жаңбыр жауса балабақшаның алды телегей теңіз суға батады. Бұл жерге шағын көпірдің қажеті жоқ, өйткені онсыз да көше бойынша мұндай көпір көп депті. Бұл жерлерде көктемгі мезгілде мұз жиналады. Ол жолға да кедергісін туғызбай қоймайды. Соның нәтижесінде бұл ғимаратқа автокөліктің кіріп шығуына жол салмау туралы шешім қабылданды. Ол ғимараттың екі жағынан 50-60 шақырымдай жерден автокөліктің кіруіне жолдар бар. Оны картадан да көруге болады.
Қазір серіктестік шығынға шырауда себебі жол құрылысын жасауға 3 миллион тенгеден астам сомаға құрылыс материалдарын сатып алған. Ал балабақша ғимараты бала қабылдаудың орнына қаңырап тұр. Балабақша маңын абаттандырып көпір орнатуға тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі рұқсат бермепті. 4-ші шілдеден бастап қалалық полиция басқармасы номері 383-ші нұсқамасы негізінде жолға кіріп шығу жұмысын тоқтатты. Осылайша тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі кәсіпкердің құқығын бұзып, оны шығынға батырып отыр, дейді қорғаушылар. Мәселені арнайы құрылған комиссия қарайтын болады, тексеріс тағайындалады. Қарлығаш Шаумитова, Влад Рагушов, Тәулік. Өңір экономикасында биылғы жылы басымдық берілетін бағыттар инвестиция көлемін ұлғайту, шағын және орта кәсіпкерлік нысандары санын арттыру және ауыл шаруашылығы салаларын дамыту. Бүгін ведомство өкілдері алғашқы жарты жылды қорытындылады. Ауыл шаруашылығы саласында 100,5 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында ауыл шаруашылығы саласының әлеуеті орасан зор, бірақ біз қолда бар мүмкіндіктерді әлі де толық пайдаланбай отырмыз. Ауыл аймақты дамыту үшін шағын шаруашылықтарды қолдау өте маңызды. Агроөнеркәсіп кешенінде нақты серпіліс жасауымыз керек. Мемлекет отандық өнім өндірушілерді қорғауға міндетті, деп отандық өнім өндіруді ерекше атап өткен болатын. Дәл осы салаға әсіресе Ақтөбеде қолдау зор. Бюджеттен миллиардтаған қаржыда ауыл шаруашылығын дамытуға бөлініп отыр. Бұл салаға қызығатындардың да кәсіп ашуға ниеттілердің де қатары жылдан жылға көбейіп келе жатыр. Мәселен, биыл өңірімізде ауыл шаруашылығы саласын қолдау мақсатында 15,8 миллиард теңге қаражат бөлінді. Дені мал шаруашылығына, өсімдік шаруашылығына 1 миллиард субсидиялауға 5,3 миллиард теңге қарастырылған. Ауыл шаруашылығының көлемі 100 миллиард теңге құрап, нақты көлем индексі 100,1% құрады. Оның ішінде мал шаруашылығы саласында 100,1, өсімдік шаруашылығы 100% құрап отыр. Жалпы ауыл шаруашылығы саласын қолдау мақсатында жыл сайын республикалық және жергілікті бюджеттен мемлекеттік қолдау ретінде субсидиялар бөлініп келеді. Өңірде төрт түлік малдың өсімі бар, дейді сала маманы. Мәселен, Ақтөбе облысында қазір 706,800 бас мүйізді ірі қара мал бар. 367,200 бас жылқы, 22,700 бас түйе, 1,615,900 қой мен ешкі бар екен. Ет пен сүт өндірісі өсті, дейді Айбат Ербазиев. Биыл 272 дана ауыл шаруашылығы техникалары сатып алынды. Сонымен қатар ауыл шаруашылығындағы негізгі капиталға салынған инвестициялар 8,3 миллиард теңгеге жеткен. Ауыл шаруашылығы дақылдарының жалпы егіс құрылымы 600 мың гектарды құрады. Оның ішінде 436 мың дәнді дақылдар, 60 мың гектар майлы дақылдар, 100 мың гектар мал азығы және 6 мың гектар картоп, көкөніс және бақша дақылдары құрады. Егіс жұмыстары барлығы штаттық режимде өтті. Егіс науқанының қажетті тұқым және техникалық толық қамтамасыз етілді. Сонымен қатар қазіргі жағдайға келетін болсақ, маусым шілде айларында өздеріңізге белгілі жауған жауын шашын әсері егістікке оңықпалын әсерін тигізуде. Қазіргі таңда егістіктің былай жалпы жағдайы жақсы. Жалпы масса уборка тамыз айының 3-ші 10-күндігінде орын алады. Адамға қажетті тамақ өнімдерінің есебі бар, астық, картоп пен көкөніс жеткілікті болуы шарт. Ауыл шаруашылығы мамандары аталған өнімнің көлемі жеткілікті деп отыр. Мәселен, тұрақтандыру қорын азық-түлікпен толтыру үшін бюджеттен 4,5 миллиард теңге бөлінген. Ауыл шаруашылығы басқармасы өкілдерінің міндеті ақтөбеліктерге қант, күріш, бидай мен көкөніс тапшылығын сездірмеу. Жанар Датқызы, Влад Рагушов, Тәулік. Сауатсы жарнамадан көз сүріне таялдамалардың маңыда жабайы жарнамаға тұнып тұр. Шаһардың сәнін бұзып тұрған заңсыз жарнамадан қалай құтылуға болады? Бүгін қаланың жаңа бас сәулетшісі осы мәселелерді алға тартты. Тақырыпты әріптесім Раушан Сесенбаева өрбітеді. Қала көшелерінде жарнама шектен тыс көбейіп кеткен, олардың арасында ешқандай арнайы мекемеден рұқсат алмай-ақ
орнатылған заңсыз жарнамалар жетіп артылады. Қаланың жаңадан тағайындалған бас сәулетшісі енді тәртіпке бағынбаған кәсіпкерлер разаланатын болады деп отыр. Халық тарапынан өте көп шағым түсіп жатыр. Және де біздер өзіміздің Ақтөбе қаласы сәулет бөліміне қарасты урбанистика бөлімінің мамандары күнделікті мониторинг жүргізіп отыр қазіргі таңда. Алайда айып тұрағына қойсақ та қайтадан келіп қою фактілері анықталып отыр. Сол себептен жаңада жарнама агенттіктеріне ұсыныс түскенде барлық заң талаптарын сақтап, және де заңды түрде налогын төлеп, официально дұрыстап жұмысын жасау керек. Жыл басынан бері заңсыз жарнама орнатқан 100-ден астам кәсіпкерге 10 миллион теңге көлемінде айыппұл салынған екен. Бірақ бұл жазадан әзірге нәтиже бола қоймапты. Бірнеше рет ескерту естіген кәсіп иелері де бар. Әсіресе аялдамалардың маңындағы жарнамалардан аяқ алып жүру мүмкін емес. Жолаушылардың жүруіне кедергі жасайтындар да енді заң алдында жауап береді, деді жауапты мамандар. Біз қазіргі таңда Қазақстан Республикасының жарнама туралы заңының 21-ші бабы бойынша Қазақстан Республикасының заңында солай жазылған. Вертикалін жоғары тұрғанда үстіңгі жағында бірінші қазақша мәтінде, астыңғы жағында орысша мәтінде жазылып отыр. Керегіне қазақша, орысша, басқа да тілдерде жаза беруге болады деген сондай. Кейбір қызмет ұсынушылар мен сауда орындарының иелері алыстан қолық бұлғап тұратын адамның бейнесін де жарнама ретінде пайдаланып отыр. Мұндай көлік тізгіндеген жүргізушіні алаңдататын жарнамаларға да жол жоқ. Ал мемлекеттік тіл заңына бағынбағандар да айыппұл төлейді, дейді қаланың бас сәулетшісі. Раушан Сейсенбаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік. 1 тамыздан мектепке жол акциясы басталады. Биыл облыста 17543 бала материалды қолдауға мұқтаж. Бұл сан өзгеруі мүмкін. Өйткені жағдайы төмен отбасылар бала тізімін әлі де беріп жатыр. Биыл қордан бөлінген 761 миллион 445 мың теңгеге көмек көрсетілмек. Білім басқармасы жомарт ақтөбеліктерді акцияға қатысуға шақырады. Толығырақ келесі бейнем материалда. Ертең Ақтөбеде мектепке жол акциясы басталады. Дәстүрлі шара аз қамтылған және көп балалы отбасынан шыққан оқушылардың, жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалардың мектепке дайындалуына көмек көрсетуді көздейді. Сонымен бірге балғындардың әлеуметтік себептерге байланысты мектепке бармай қалуын болдырмау мақсаты бар. 23 жылы мектепке жол қайырымдылық акциясы аясында облыс бойынша 7918 балаға қолдау көрсетілу мақсатында демеушілер тарапынан 129 миллион теңге көлемінде мектеп формасы және мектепке қажетті спорттық киімдер, сонымен қатар оқу құрал жабдықтары түріндегі көмектер көрсетілді. Бұдан бөлек жекелеген санаттағы білім алушыларға Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің 2020 жылғы 24 сәуірдегі бұйрығына сәйкес қаржылай материалдық көмектерде көрсетіледі. Акцияға аудан, қала әкімдіктері, қайырымдылық қорлар мен кәсіпкерлер атсалысуы тиіс. Жиналған қаражатқа мектеп формасы, спорттық киім, кроссовки, мектеп сөмкесі мен оқу құралдары сатып алынады. Бұдан бөлек жағдайы төмен отбасы тәрбиеленушілеріне қаржылай көмекте қарастырылған. Биыл әр балаға 43407 теңге деп бекітіліп отыр. Ол үшін ата-ана жағдайын айтып, қолына дәлелдейтін құжаттарын алып мектепке бару тиіс. Бұл жерде міндетті түрде баланың ата-анасы немесе оның заңды өкілі өзі баласы білім алатын білім беру ұйымына өтініш беруі қажет. Биылғы жылғы бір балаға берілетін ең төменгі күнкөріс деңгейінің шамасы 43407 теңге болып анықталды. Аталған қаржы мектепке қажетті құрал-жабдықтар немесе мектеп формасын алуға жұмсалады. Ата-ана қаржының қандай мақсатта жұмсалғандығы туралы 10 жұмыс күні ішінде білім беру ұйымына дәлелді құжаттарды тапсыруы қажет. Балалардың күлкісі қуаныштардың төресі, ал әлеуметтік ахуалы төмен отбасыларға көмектесемін деген ақ ниетті азаматтар болса, 56-85-24 телефонына хабарласып, қол үшін беруге болады. Айта кетейік, мектепке жол акциясы 30 қыркүйекке дейін жалғасады. Жанардат қызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Өңірімізде 4 тарихи ескерткіш қалпына келтірілетін болды. Бұл жұмыстар үшін қазынадан 250 миллион теңге бөлінді. Ескіріп, сыртқы көрінісі жойылып бара жатқан ескерткіштер қалпына келтіріліп, өңірге туристік сапармен келетін қонақтардың көруіне мүмкіндік жасалып отыр. Раушан Сейсенбаева әңгімелейді. Өңірде 4-1 тарихи ескерткішті қалпына келтіру жұмыстары басталып кетті. Дала мәдениетінің құнды жәдігерлері саналатын талай жылғы тарихы бар ескерткіштер шөгіп,
тіпті кірпіштері үгітіле бастаған. Шеберлер енді тарихи жәдігерлердің сыртқы қалпын қайта жасап шығады. Мемлекет қорғау алынбаған қазіртанда предварительный экспедиция қосымша тізімде тұрған 1400 ескерткіштер экспедициялардың ғылыми комплекс экспедициялар нәтижесінде анықталып қазіртанда сол списокте тұр. Енді мына қазіргі таңда Ақтөбе облысының басым көпшілігі экспедициялар нәтижесінде зерттеліп болды деп айтуға болады. Қазіргі таңда ғалымдар мен мамандардың алаңдатып отырған сол ескерткіштерді қалай сақтап қаламыз деген сұрақ осының таңда үлкен сұрақ болып туындап тұр. Көшпенділер мәдениетінің өмірінен хабар беретін ескерткіштер өңірде өте көп болған. Тарихшылар олардың дені ескіріп бара жатқанын айтады. Қалпына келтірілетін ескерткіштердің қатарында Қыз Әулие деп аталып кеткен мазар да бар. 1888 жылы салынған, 23 адам жерленген, Орта Азияда теңдесі жоқ Алматы тамы кесенесі. Одан бөлек мынау Шалқар ауданында 17-ші ғасырдың мұрасы Оңалбек ата кесенесі. Одан бері қарай Мұғалжар ауданындағы Көк мешіт бар. Мынау недегі Шұбарқұдық пен Байғайын ауданындағы Батыс Қазақстанда атақты діни ишандар, Досжан ишан мен Жұмағали ишан мешіттері қазіргі таңда консервация, реставрация жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қобда ауданы аумағындағы Абат Байтақ кесенесінің саз кірпіштен қаланған күмбезі де қирап қалған, қабырғалары да шытынай бастаған. Облыс бюджетінен бөлінген қаражатқа бұл тарихи орында жөнделетін болды. Раушан Зейсенбаева, Жаслан Жбай, Тәулік. Қазақстанда енді жерлеуге берілетін бір жолғы төлем автоматты түрде тағайындалады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі жерлеуге арналған республикалық бюджеттен бір жолғы төлемді тағайындау және жүзеге асыру қағидаларына өзгерістер мен толықтырулар енгізді. Министрлік енгізген өзгеріске сәйкес порталға түскен бір жолғы төлемді тағайындау туралы электронды өтініштер азаматтардың қабылдауға жазылу туралы өтініштерін электронды тіркеу журналына автоматты түрде тіркеледі. Ел жаңалықтары алдағы топтамада. Алматыда самокат мінген екі қыз 52 жастағы әйелді қағып кеткен, ол ауруханаға түсті деп хабарлайды Tengri News.kz. Жәбірленуші әйел видео үндеу жолдап, Алматыда самокаттардың рұқсат етілмеген жерлерде жүруіне тыйым салынғанын қалайтынын атап өтті. Бір апта бұрын 52 жастағы алматылық әйел жұмыстан үйіне қайтып келе жатқанда оны екі қыз мінген самокат қатты жылдамдықпен қағып кеткен. Әйел есінен танып, жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлердің айтуынша, әйелге ұзақ емделу керек және біраз уақыт жұмыс істей де алмайды. Ал самокаттағы екі қыз әйелден арызын қайтарып алуды сұрап, емінің ақысын төлеуге дайын екендерін айтқан. Алайда әйел олар ұсынған соманың емге жетпейтінін алға тартып отыр. Полиция департаменті оқиғаның әлі тексеріліп жатқанын, сот медициналық сараптама тағайындалғанын мәлімдеді. Егер жәбірленушінің денсаулығына ауыр зиян келгені дәлелденсе, әйелді қағып кеткен қыздар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Атырауда полиция лифтте қалып қойған 2 жасар сәбиді құтқарды. 102 операторына көпқабатты үйдің жедел сатысында қалып қойған сәби туралы хабарлама келіп түскен деп хабарлайды полиция кезет. Жедел басқару орталығының қызметкерлері 8 қабатта тұрып қалған баланы құтқару үшін патрульдік экипажды бағыттаған. Оқиға орнына жеткен Ақжол Қибатоллаев пен Жантөре Әліпқалиев лифт ішінде жылаған баланың дауысын естіп, есігін күшпен ашып, 2 жастағы сәбиді аман есен алып шыққан. Осы орайда полиция ата-аналарды балаларын қараусыз қалдырмауға шақырады. Қолында баласы бар ер адамды соққыға жыққан боксшы Бейбіт Шүменовке қатысты қылмыстық іс тоқтатылды деп хабарлайды ел.кз. Еске салсақ, 2023 жылдың шілде айында Астанадағы сауда орталықтарының бірінде боксшы Бейбіт Шүменовтың қатысуымен төбелес болды. Желдегі төбелестің видеосы тараған. Видеодан Шүменовтың қолына баласы бар ер адамды соққыға жыққанын көруге болады. Кейін Шүменовке қолында баласы бар шетел азаматын соққыға жыққан үшін мемлекетаралық іздеу жарияланды. Алайда жуырда полиция Шүменовке қатысты қылмыстық істің тоқтатылғанын мәлімдеді. Бұл тұлғаға қатысты қылмыстық іс пен қылмыстық қудалау тараптардың татуласуына байланысты тоқтатылды делінген министрлік хабарламасында. Министрлік өлімге әкеп соқпаған қылмыстық құқық бұзушылық және ауыр емес немесе орташа ауырлықтағы қылмыс жасаған адам тараптар татуласса, қылмыстық жауаптылықтан босатылатынын атап өтті. Қазақстаннан шетелге транзакциялар саны бойынша Ресей бірінші орында. Қазақстан ұлттық банкінің мәліметінше 2024 жылдың маусымында
Елімізден шетелге 200 мың, 135 мың транзакция жасалса, оның 98,129 мыңы Ресейге жіберілген деп хабарлайды Қазтаг. Екінші орында Өзбекстан. Бұл елге 58,137 мың транзакция жасалған. Алайда сомаларға келсе, керісінше Өзбекстан 28,17 миллиард теңгемен бірінші орында болса, Ресейге 19,17 миллиард теңге қаржы аударылған. Ұлттық банк ақша аударымдары бойынша алғашқы ондыққа кірген елдердің Түркия, яғни 10,16 миллиард тенге, Грузия 4,19 миллиард тенге, және Қырғызстан 2,16 миллиард тенге екенін атап өтті. Ал шетелден Қазақстанға келген ақша аударымдарында Ресейдің үлесі барлық транзакциялардың 40,16 пайызын құрайды. Бұл 5,13 миллиард тенге. Қазақстандықтар тамызда қосымша бір күн демала алады. 2024 жылғы тамызда аптасына 5 күн жұмыс істейтін қазақстандықтар үшін 10 күн демалыс және 21 күн жұмыс күні болады, деп хабарлайды Tengrinews.kz. Қазақстандықтар жыл сайын 30 тамызда атап өтілетін Конституция күніне орай қосымша бір күн демалады. Биыл мереке жұмаға сәйкес келетіндіктен 5 күн жұмыс істейтін тұрғындар 30 тамыз бен 1 қыркүйек аралығында демалыста болады. Аптасына 6 күн жұмыс істейтіндер үшін де қосымша демалыс күні болады. Бұл жағдайда 31 тамыз жұмыс күні болып есептеледі екен. Нәтижесінде аптасына 6 күн жұмыс істейтін қазақстандықтар тамызда небәрі 5 күн демалады. Арнамыздағы шағын жарнамадан соң көретіндеріңіз. Жеке тұлғалар мүлік салығын есепті жылдан кейінгі жылдың 1-ші қазанынан кешіктірмей төлеуі керек. Бұл салық түрі жылына бір рет сұралады. Уақытылы төлемеген жағдайда қарыз үстіне өсімпұл қосылады. Астанада ЛГБТ насихатына қарсы петиция көпшілік талқысына шығарылды. Қоғамдық талқылауды Мәдениет және ақпарат министрлігі ұйымдастырады. Авиасейлс.кз. Арзан әуе билеттерін іздеу жүйесі. Таңғы асқа, түскі және кешкі асқа Көктөбеге келіңіз. Көктөбе халал санатындағы барлық тағамдары бар асқана кафесі. Шығыс, европалық үй тағамдары. Кез келген сомаға не ұнайтынын таңдаңыз. Біз бірінші, екінші және салат алсаңыз, сыйлық ретінде салқын сусын немесе шай қоса ұсынамыз. Көрікпен жүргендер үшін ыңғайлы автотұрақ бар. Көктөбе жайлы, дәмді және арзан. Біз сіздерді таңғы 9-дан кешкі 10-ға дейін күтеміз. Уалиханов көшесі 35, Ретро парк немесе Локомотив кинотеатры арқылы кіруге болады. Таза ауаны, сапалы суды ішу үшін әркім тәртіпті өзінен бастау керек. Елді тазалыққа біріктіруде үлкен жақсы ойластырылған дүние табиғат аясын тазарғаны көңілімізді көтеріп отыр. Дала тазалығы, сана тазалығы. Жалпы қаламыздың үлкен гүлденіп өсуіне жасыл қалаға айналуына әбден мүмкіндігі бар. Экологиялық тазалыққа бірге атсалысайық. Сыртта жаз, ал бізде минус 70. Диван Диваныч салонында. Үлкен сатылымда жиһаз 70%-ға дейін жеңілдікпен. Қонақ бөлмелері, жатын бөлмелері, жұмсақ жиһаздар, үстелдер мен орындықтар. Ресей мен Белоруссияның жетекші зауыттарының кеңсе жиһаздары. Және 70%-ға дейін жеңілдікпен. Тек жазда Диван Диваныч салонында. Сапалы тауарды пайдамен сатып алуға асығыңыз. Біз сізді сағат 9-дан 18:00-ге дейін үзілісі және демалыс күндерінсіз күтеміз. Енді біздің жаңа мекен жайымыз Кеңес Нокен даңғылы 14А. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Мүлік салығын уақытылы төлемеген жағдайда қарыз үстіне өсімпұл қосылады. Мемлекеттік кірістер департаменті ақтөбеліктерді 2023 жыл үшін мүлік салығын төлеу қажет екенін ескертеді. Жер телімі, пәтер не жер үйіңіз болса, онда мүлік салығын төлеуіңіз қажет.
Ақтөбе облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті 2023 жылға жеке тұлғалардың мүлік салығы, оның ішінде жер салығы бойынша жер салығын төлеу мерзімі 2024 жылы 1 қазанда аяқталатынын хабарлайды. Салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы Қазақстан Республикасының кодексінің 526 бабына сәйкес жеке тұлғалардың мүлік салығын төлеушілер меншік құқығында салық салу объектілері бар жеке тұлғалар болып табылады. Жеке тұлғалар мүлік салығын есепті жылдан кейінгі жылдың 1 қазанынан кешіктірмей төлеу керек. Бұл салық түрі жылына бір рет сұралады. Уақытылы төлемеген жағдайда қарыз үстіне өсімпұл қосылады. Салық заңнамасының нормаларына сәйкес жеке тұратын зейнеткерлер, мүгедектер, көпбалалы аналар, Ұлы Отан соғысына қатысушылары, тыл еңбеккерлері мен тағы басқа санаттағы жекеленген тұлғаларға жеңілдіктер бар. Төлем салық Азамат, Каспий Кизет мобильді қосымшалары арқылы және екінші деңгейлі банктердің қосымшалары арқылы жүргізіледі. Астанада ЛГБТ насихатына қарсы петиция көпшілік талқысына шығарылды. Қоғамдық талқылауды Мәдениет және ақпарат министрлігі ұйымдастырады деп хабарлайды Қазтаг. ЛГБТ насихаттауға тыйым салу туралы пікірталас Астанада 1 тамыз күні сағат 15:00-де Қазмедиа орталығында өтеді. Бұл өтінішті қараудың соңғы кезеңі, яғни қоғамдық талқыдан соң түпкілікті шешім қабылданбақ. Қала тұрғындары ЛГБТ ұғымын елімізде жою керек деген пікірде. Да у нас и не должно быть этого. Бізде мұндай азғындық болмауы тиіс. Бұл батыстан келіп жатқан насихат. Түбегейлі жойылуы керек. Балаларымыздың болашағы үшін түп тамырымен құрту керек. Ойбай, Құдай керек жоқ, Құдай білсін біле. Онда петиция керек қой. Қалай ойлайсыз қазір біздің жерде жатқан ондай қой, қазір айтсақ та. Қалай ойлайсыз біздің елімізде, әлемде сондай пропаганда көп па? Интернетте сондай. Жоқ, жетеді ғой, Құдайға шүкір. Керек жоқ бізге деп ойлаймын. Біздің келешегіміз не болады, біз азғындай қалыппыз. Анандай болып кетсе бәрі. Я только за двумя руками, это вообще это нереально. Мен қуана келісер едім. Осыны ЛГБТ дегенді құртуға. Біз ислам дінін ұстанатын мемлекетпіз. Болмау керек деп есептеймін. Бұл батыстың әсері. Жастарымызды білдірудің амалын жасап жатыр олар. Қоғам болып күресейік дегім келеді. Бей-жай қарамай, айналаны таза ұстау, қоршаған ортаны аялау, экологиялық мәдениет қалыптастыру, сананы өзгертуден басталады. Мәдениетті қалыптастыру деген дүниені өзгеден іздеп келудің керек жоқ, ол өзіміздің қанымызда бар. Бұл қоғамды гүлдендірудің де алғы шарты. Таза Қазақстанымыз біз үшін керек. Таза Қазақстан, өзіңнен баста, басқаларға үлгі бол. Біздің өз діни сенім бостандығымыз бар. Алайда, біз ешкімге де діни сенімімізді міндеттей алмаймыз. Көшеде, үйде, интернетте діни ілімді насихаттауға тыйым салынады. Заң сіздің діни сенім бостандығыңызды қорғайды. Егер заңның бұзылғанын көрсеңіз, 102 нөміріне немесе дін істері басқармасына қоңырау шалыңыз. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер.